Қайырлы күн, білім алушы. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы Жүсіпбек Аймауытовтың өмірі мен шығармашылығы. Жүсіпбек Аймауытовтың өмірінен тоқталар болсақ, қазақтың көрнекті жазушысы, драматург, публицист, қазақ әдебиетінің қалыптастырушыларының бірі Жүсіпбек Аймауытов Павлодар облысының Баянауыл ауданына қарасты бұрынғы Қызылту, қазіргі Жүсіпбек Аймауытов ауылында дүниеге келген. Әкесі Аймауыт кедей болғанымен арғы аталары Дәндебай мен Қуан атақ абыройлы бай ел арасында білікті кісілер екен. Жүсіпбек жастайынан арабша хаттанып оқу үйренеді. 1907 жылдан бастап Баянауылдағы орысша қазақша екі кластық мектебінде, кейін осы Керекудегі қазыналық ауыл шаруашылық мектебінде, одан кейін Керекудегі екі класты орыс қазақ мектебінде оқиды. Бір жағынан бала оқытып қаражат табады. 1911-1914 жылдар аралығында ауылда мұғалім болып жұмыс атқарады. 1914 жылы Семейдегі оқытушылар семинариясына қабылданады. Оны 1918 жылы аяқтап шығады. Мұнан соң алашордалықтардың істеріне араласып, Семейдегі Абай журналын шығарысып, Қаныш Сәтбаев пен Мұхтар Әуезов пен танысады. Кейін алашордадан бөлініп, коммунистік партия қатарына өтеді. Қазақстан кеңестерінің құрылтайы съезіне делегат болып қатысып, Қазақ ақсыр халық ағарту комиссариаты комиссарының орынбасары болып тағайындалады. Мұнан соң Семей губерниялық оқу бөлімінің меңгерушісі, Қазақ тілі газетінің редакторы, Қарқаралыда мектеп мұғалімі, Ташкентте шығатын Ақжол газетінің бөлім меңгерушісі, кейін 1926-1929 жылдар аралығында Шымкент педагогикалық техникумының директоры қызметтерін атқарады. 1929 жылдан басталған кеңестік қуғын-сүргін кезінде Қазақстандағы ұлтшылдық ұйыммен байланысы бар деген жалаймен тұтқындалып, ұзақ тергеуден кейін 1931 жылы ату жазасына сырттай үкім шығарылады. Шымкенттегі педагогика техникумының директорлығы міне мұның бәрі Аймауытовтың жаңа өмірді орнықтыру жолындағы күрес жолын, өмір белестерін көрсетеді. 1929 жылы басталған зобалан кезінде қармаққа ілінген Жүсіпбек 1931 жылы ату жазасына ұшырайды. Астан-кестең ауыр, бірақ ерекше қуатты да қызық әлеуметтік төңкерістер заманында өмір сүрген Аймауытов өзінің қысқа ғұмырында артына аса бай бағалы әдеби ғылыми мұралар қалдырып үлгереді. Ол Шекспир, Гюго, Мапассан, Пушкин, Гоголь, Толстой шығармаларын, ғылыми еңбектерін аударып, педагогика, психология, методика, эстетикалық тәрбие туралы зерттеулер тудырады. Сонымен қатар Қартқожа, Күнекейдің жазығы, Ақбілек, Шернияз, Ел қорғаны, мансапқорлар пьесалары жазып, қазақ әдебиетінен тыс комплексті оқыту жолдары, жан жүйесі, өнер таңдау, Мағжанның ақындығы туралы еңбектері осы таланттың қазақ әдебиеті тарихында өлмейтін орны бар екендігін көрсететін шығармалар. Жалпы жазушы Мұхтар Әуезовпен бірлесіп, Абайдың өмірі мен қызметі, Абайдан кейінгі ақындар деген мақалалар жазады. Бұл мақалаларда Абай өмірінің бірталай қыры сөз болып, оның поэтик мұрасының аса құндылығы көрсетіліп, кейінгі ақындардың ұлы ұстаздан үйрену шарт екендігі нұсқалды. Пушкин орыс әдебиетінен қандай қызмет атқарса, Абай да қазақ әдебиеті үшін сондай тарихи із тындыратыны орнықты деп дәлелдеген. Қазақ әдеби тілінің қалыптасуына, оның поэтикалық мәдениетінің ержетуіне Абай шығармаларының қаншалықты әсері барлығын көрсеткен. Абай поэзиясының ұлттық дәстүрмен қоса шығыс, батыс әдебиеттермен байланысы қарастырылған. Аймауытов қазақ әдебиетінде Абайдың шығармалық мұраттарының ілгері жалғастырған ең ірі тұлғалардың бірі. Және де сонымен қатар оның Қартқожа деген романы бар. Қартқожа романы жалпы Жүсіпбек Аймауытовтың Қызылорда қаласындағы жеке кітап болып басылып шыққан шығармасы. Бұл шығармада жаңағы кедейдің өмірі, оның жаңағы әлеуметтік арпалыстар кезіндегі бейнеленген өмірі суреттелген. Жалпы шығарманың кейіпкері Жүсіпбек осы тұрғыдан көрсетеді. Бұл автордың таптық позициясының өткірлігін және ұстамдылығын танытады. Шығарма тарихтың осындай бір кезеңді шындығын жұмсартпай, шынайы кең тұрғыда суреттей алуымен бағалы. 1916 жылғы ұлт азаттық қозғалысының басталуы мен 1917 жылғы Ақпан революциясына ұласуы, қазақтардың ел ішіндегі әлеуметтік күрестерге араласуы,
Алашорданың құрылуы мен ақ әскердің большевиктерге қарсы күресі, Қазан революциясы мен азамат соғысының жеңісті оқиғалары роман сюжетіне негізгі желі болып кіреді. Шығарма қаһарманы Қартқожа да оның елі, жұрты осы оқиғалар фонындағы тартысқа есейіп, еш жиіп, ілгері басат болашаққа қарайды. Жалпы Жүсіпбек Аймауытовтың жарық көрген, зерттелген кітаптары алдарыңызда көрсетілген, яғни ол жаңағы әдебиеттен бөлек жаңағы драмалық шығармаларға да үлес қосты, психология саласына да үлес қосқан. Ал енді жаңа сабақты болсақ, үй тапсырмасына көшеміз. Үй тапсырмасындағы бірінші тапсырма: Жүсіпбек Аймауытовтың прозалық шығармаларының тақырыптары қай кезеңді бейнелейді? Екінші тапсырма: Жүсіпбек Аймауытовтың қазақ әдебиетінен басқа саладағы еңбектеріне тоқталыңыз. Үшінші тапсырма: Қартқожа романына композициялық және образдық талдау жасау. Қартқожа романында Қартқожа романын төменде көрсетілген сілтемеден оқуға болады. Назар қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар.